Ақтөбеде індетке қарсы күрес шаралары күшейтіліп жатыр. Құзырлы мекемелерден өзге қаланы залалсыздандыру жұмыстарына енді әскерилер де кірісті. Олар тұрғындар көп келетін сауда орындары мен саябақтардың аумағын, әуежай және теміржол вокзалын дезинфекциядан өткізуде. Қауіпсіздікті сақтау бойынша қалада атқарылып жатқан жұмыстар туралы дәл қазір тілшіміз Әнуарбек Мырзатайұлы тікелей байланыста. Айтып беруге әзір. Әнуарбек, армысыз? Сөз кезегі өзіңізде, сіз эфирдесіз. Қайырлы күн, жансая. Біз қазір қала ортасындағы шағын бақтың жанында тұрмыз. Бұл әскери қызметшілердің дезинфекциялау жұмыстарын жүргізетін орындардың бірі ғана. Бұдан бөлек қалааралық бағыттарда қатынайтын автобустардың тұрағы, үлкенді кішілі базарлар, сауда орындарының аумағы және қозғалысы көп көшелер қамтылады. Сондай-ақ саябақтар мен аллейларды дезинфекциялауға атсалысады. Әсіресе балалардың ойын алаңдарына баса көңіл бөлуде. Таңертеңгі мезгілден кешке дейін жүргізілетін бұл істі күніне 100-ге жоқ адам атқарады. Олардың барлығы да қорғаныс министрлігінің арнайы дайындалған әскери қызметшілері. Бұған дейін арнайы курстан өтіп, залалсыздандыру ісін терең меңгерген. Індеттің алдын алудағы, жалпы қауіпсіздікті сақтаудағы әскерилердің бұл тұрғыдағы міндетін қазір менің қасымда тұрған радиациялық, химиялық және биологиялық қорғау қызметінің бастығы Ахмет Момыннан біле аламыз. Ахмет Мұхаммедұлы, жалпы осы әскерилердің қызметі және олар күн сайын жатқаратын жұмыстар жөнінде айтып өтсеңіз. Басты іс-шараға Қазақстан Республикасы Қарулы күштерінің арнайы дайындалған әскери қызметшілері қатысуда. Бұл іс-шара дезинфекция өткізу ең басты мақсат коронавирустың таралуына жол бермеу. Бұл орайда арнайы сұйықтық рубеж қолдануда. Бұның басты ерекшелігі адам ағзасына, жан жануарларға және өсімдіктерге кері әсерін тигізбейді. Тек қана жаңағыдай коронавирус басқа да вирустарды жоюға арналған. Бұл іс-шара төтенше жағдай аяқталғанға дейін өткізіледі. Сұхбатыңызға рахмет. Жалпылай алғанда, Ақтөбеде коронавирус инфекциясына қарсы шаралар күн сайын күшейтіліп жатыр. Қоғамдық көлік аялдамалары, автобустар күніне мыңдаған жолаушыларды қабылдайтын теміржол вокзалында да қауіпсіздік күшейтілді. Бүгінде тек ішкі рейстерді ғана қабылдайтын әуежайға жолаушылар тіптен кіргізілмейтін болды. Ұшып-қону алаңында оларды күтіп алған дәрігерлер әрқайсының дене қызуын өлшеп, кейін арнайы жабдықталған медицина мекемесіне алып кетеді. Онда азаматтар нақты қорытындысы шыққанша жіберілмейді. Бұл да қабылданған қосымша шара, ал көпқабатты үйлердің тазалығына жеке пәтер иелері кооперативтерінің жетекшілері жауапты. Үйлердің подъездерін күнде дезинфекциялап тұрулары керек. Арнайы штабтың бұл нұсқауларын бұлжытпай орындауды бақылау полицияға жүктелген. Жалпы өңірде мұндай шаралар өңірде біздің осы Ақтөбе облысында тіркелген вирус жұқтырған бір науқастан кейін күшейе түсті. Қазіргі күні оның денсаулығы бірқалыпты, дейді дәрігерлер. Оның ешқандай шағымдары жоқ. Қазіргі таңда өміріне ешқандай қауіп жоқ. Ол кісінің қасындағы барлық жақын контакта болған 4 адамды оқшауланып инфекционалдық стационарға жатқызылды. Олардың результаттары теріс. Сонымен қатар 33 адам контакта болған самолеттегі адамдар қазір карантинді центрде жатқызылуда. Айта кетейік, қазіргі күні Ақтөбе қаласында карантинді госпитальге жатқызылған ондаған адам бар. Бұдан өзге үй жағдайындағы бақылауға 100-ден азамат алынған. Менде әзірге осы, жансая. Ақтөбедегі індетке қарсы күрес шаралары турасында дер кезінде ақпарат таратқан әріптесім Әнуарбек Мырзатайұлы болды. Дәл қазір тікелей эфирде. Әнуарбек, сізге көп рахмет. Бізбен байланыста болыңыз. Алдағы жаңалықтар топтамасында толығырақ мағлұмат күтеміз.